Құрбымның опасыздығы. Өмірде болған ой саларлық оқиға. Қараңғы бөлменің бір бұрышында бүрісіп жылап отырған Балнұрды ешкім басынан сипап, жылы сөздер айтып жұбатпады. Даңғарадай іші жиһазға толы керемет үйді жылу жүйесі жылытып тұрғанымен Балнұрдың жанын түсінетін, жұбататын ешкім жоқ еді. Кезінде шат күлкі кетпеген бұл бөлмелер үнсіздікке толы. Осыдан 2 ай бұрын Балнұрдың әке-шешесі көрші ауылдағы ағайынның тойына барған еді. Жолда көлік апатына ұшырап, екеуі бірдей көз жұмды. Балнұр бұл отбасының жалғыз қызы еді. Енді отбасының жалғыз мүшесі болды. Қайғылы қазадан кейін 2 ай өтсе де, Балнұрдың көзі құрғамады. Тым болмаса, жақын тартып араласатын туыстары да жоқ еді. Балнұр 11-ші сыныпты биыл бітіреді. Өзі ай десе аузы, күн десе көзі, талшыбықтай қасы көзі қиылған қазақтың қара домалақ сұлу қызы еді. Мектепте жігіттер қызыға, қыздар қызғана қарайды. Қолынан өнер тамған, киім пішу, тоқыма тоқуды анасынан меңгерген. Анасы екеуі тіккен киімдерін тіпті таласып, сатып алып жататын еді ауылдастары. Өлінің артынан өлмек жоқ емес пе? Келесі күні таңертең Балнұр өз-өзіне келіп, болашаққа жоспары жайлы ойланды. Көрші ауылда ағайын туыстары қызды жалғыз қалдырмай, өз үйіне тұруға шақырды. Балнұр келісе кетті. Үйін құлыптап сатылады деген тақташа ілді. Керек жарақтарын алған ол бірден автобусқа қарай тартты. Әкесінің ағайынды інісі Мұрат аға өте ақ көңіл кісі екен. Балнұрдың қалын сұрап, жұбатып, жақын тартып жатыр. Ал жеңгесі Сая іші тар, қызғаншақ адам екені бірден көрініп, білініп тұрды. Балнұрдың сәлемін алмастан ала көзбен бір атып, жақтырмаған даусымен шайға шақырды. Мұрат пен Саяның 2 баласы бар. Үлкені 5-ші сыныпта, кішісі 2-ші сыныпта оқиды. Балнұр жеңгесінің мінезінен сескеніп, өзі қысылып, сасып қалды. Бірақ Мұрат ағаның жылы шырайын көріп, жаны қайта жай тапқандай болды. Осылай күндер өтіп жатты. Жаңа мектепке орнығып, достарына да үйренісе бастаған Балнұр кішкене болса да қайғы мұңын ажырағандай болды. Күнделікті үйдің жұмысын Сая Балнұрдың мойнына артып қойды. Сабақтан келе сала Балнұр осы үйдің отынан кіріп, күлімен шығатын болды. Саяның балаларының кірін жуып, сабақтарына көмектесті. Осының кесірінен сабақ үлгерімі де нашарлап кеткен. Кешке дейін жұмыстан қолы босамайды. Кешкісін шам жақса, ақша кетеді деп Сая айғайға тасады. Бір үйдің еркесі Балнұрды жеңгесінің мұндай қылықтары қатты қиналдырды. Бірақ Мұраттың көңілін түсірмеуге тырысқан Балнұр бәріне көнді. Құдай оңдап, үйі де жақсы бағаға сатылды. Осы ақшамен оқу орнына түсем деген үміт Балнұрды жетелеп жүрді. Балнұрдың санасында болашаққа деген үміт оты жанды. Үйдің ақшасының біразын Мұрат ағасын балаларына киім-кешек ойыншық алып беріп, қалғанын чемоданына салып тығып қойды. Түн жарымда Саяның айқайы естілді. Ұры түсті, ұстаңдар деген дауысты естіген Балнұр жүгіріп шықты. Сая жерде Балнұрдың чемоданын ұстап отыр екен. Балнұрдың бар арманы, үмітінің соңғы жібі үзілгендей болып жерге отыра кетті. Көзінен тамған жастары бірінен соң бірі үзіліп жатты. Ешқандай ұры келмегені айдан анық еді. Саяның қулығы тағы да жүзеге асып кетті. Әттен қолмен ұстамаған соң оны айыптауға ешқандай дәлелі жоқтығын, ешқандай дәрмені жоқтығын сезінді. Сиырының ақшасы, үйінің ақшасы, арманы, үміті, сенімі бәрі көкке ұшты. Тек бір апта өтпей жатып, Саяның кредитке деп алған қымбат жиһаздары, кредитке деп алған қымбат тон, қымбат етігі осының дәлелі еді. Мектеп біткен соң Балнұр ойланбастан қаладағы Сара деген бұрын бірге оқыған құрбысына қоңырау шалды. Қалаға жақын күндері баратынын ескертті.
Сара да құрбысының келуін күтіп жүрген еді. Қуана-қуана қарсы алатынын айтты. Қала, зуылдап жатқан бітпейтін, таусылмайтын көлік. Автобустан аузы ашылып, жан-жағынан жатырқап түскен Балнұрды Сара алыстан-ақ таныды. Тек Сараны тану мүмкін емес еді. Шашын сарыға бояп, қысқа белдемшесі желбіреп, биік өкше туфлиін анық-анық басып келе жатқан қызды Балнұр бірден тани алмады. Жақындап келгенде ғана көрген ол мойнынан құшақтай алып, жылап жіберді. Сара әке-шешесіне көңіл айтып, жолдың жиегінде тұрған көлікке меңзеді. Құрбысының көлік айдағанына тамсанған Балнұр шын жүрекпен қуанды. Екеуі Сараның пәтеріне келіп, 3-4 сағат сырласты. Бірін-бірі қатты сағынысқан құрбылар шай ішіп отырып, бір жыласып, бір күлісіп өткенді ой елегінен өткізді. Балнұр өкінішке орай жоғарғы оқу орнына түсе алмады. Қатты қамықты, бірақ бір жағынан жұмыс істеп ақша тапсам, кейін оқып алармын деп те ойлады. Сара таныстары арқылы Балнұрды даяшы етіп жұмысқа орналастырды. Күндер, айлар өтіп жатты. Қаланың жайына үйреніскен Балнұр жақсы ақша таба бастады. Ақшасын Сараға беріп тұрды. Сараның өзі әнші еді. Түнделетіп мейрамханада, дәмханаларда өлең айтып, нәпақасын тауып жүреді. Қалтасында әрқашан ақша жүреді. Жұмыс, үй, жұмыс, осы екі арада ғана жүретін Балнұрды Сара бір көңілін сейілтіп, достарымен болатын кешке алып шықпақшы болды. Сараның жүздеген көйлегінің ішінен ең әдемісін кигізіп, бояндырып еді. Балнұр керемет жайнап шыға келді. Алғашында келіспей қойған оны құрбысы күштеп үйінен шығарды. Сараның достары өзі сияқты ашық жарқын екен. Кезек-кезек ән салып, көңілді отырды. Балнұр да енді үйренсе бастады. Әшейінде ауыз жаппас Нұрлан бұл жолы бәрін таң қалдырды. Аузына сөз түспей қысылып отырды. Бұның себебін бәрі түсіндәу деймін. Бірден вальс қойды. Нұрлан Балнұрға жақындап келіп биге шақырды. Екеуі бұл биді үнсіз биледі. Бірін-бірінен ұялып, бір қызарып, бір бозарып, тіл қатыспады. Нұрлан әнші жігіт, өте сымбатты, сыпайы, нағыз ер жігіт екен. Негізі Сара екеуі Нұрсара атты дуэт құрған. Бірге көптеген тойларда елдің батасын алып, керемет дауыстарымен тамсандырып келеді. Ал Сара сырттай Нұрланға ғашық. Бұны Нұрлан сезеді, бірақ Сараның қыңыр мінезін онша ұнатпайтын еді. Енді міне бір көргеннен Балнұрдың сұлулығына, биязылығына байланып қалған Нұрланның көзінен махаббат ұшқыны байқалды. Сара да бұны байқап, қызғанып, іші оттай күйіп жүр. Мектеп кезінде де Сара ұнатқан жігіттер Балнұрға көңілдерін білдіруші еді. Тағы да солай болды. Балнұр да білдірмегенмен Нұрланды бірден ұнатып қалды. Кеш біткен соң Сара мен Балнұрды Нұрлан шығарып салды. Сараның Балнұрға деген көңілі суып кетті. Бұрынғы қайырымды Сара енді жоқ. Киімін қызғанып, болмашы нәрсеге сөйлеп, қабақ шытатынды шығарды. Бірақ махаббаттың торына іліккен Балнұр оған мән де берген жоқ. Арман мен қиялда ұшып жүрді. Балнұр мен Нұрланның арасында махаббат өрбіді. Күнделікті кездесіп, айлы түндерде қала көшелерін кезетін болды. Нұрлан домбырасын әкеліп, Балнұржан, екеуміз үйленгенде саған беташар жырын өзім шырқаймын. Тыңда міне, былай тұра тұр бетіңді мынамен жаба тұр деп, киімін жауып қойып, айт келін-ау, айт келін деп шырқай жөнелетін. Көшедегілер таңырқап та, тамсанып та қарап өтетін. Балнұр киімнің астында ішек-сілесі қатып күліп отырады. Құшақ-құшақ гүлге Балнұрды қарық қылды. Екеуі ғашықтар көлінде жүзді. Дүниедегі болып жатқан жағдайларға қарамады. Бейне бір басқа әлемде сияқты. Сара болса Балнұрды жек көргені соншалықты, тіптен одан құтылудың жолын қарастыра бастаған еді.